қоршауда тұрған Газадан Израильге ракеталар ұшты. Қазанның 7-сі Хамас Израильге қарсы операцияның басталғанын мәлімдейді. Израиль соғыс дабылын жариялап, тиісінше бірден Газаға соққы бере бастайды. Хамас Израильге қарсы Әл-Ақса дауылы деген Палестинаны азат ету операциясының басталғанын мәлімдейді. Йофан Галант дайын тұрған әскерді бірден Газаға жіберген. Дәл осы сәттен бүгінге дейін Израиль-Палестина қақтығысы қалай өрбегенін тарқатып айтып берейік. Бастапқыда Түркия Республикасы тараптарға жағдайды одан әрі шиеленістірмеуге шақырады. Дәл осы сәтте Германия, Франция, Венгрия Израиль басшыларымен бірге Хамасты сынға алып жатады. Израиль премьер-министрі Нетаньяху болса, дереу министрлер кабинетін жинап, ішке кірген жаудың көзін құртып, қауіпсіздік орнатамыз дейді. Түркия Республикасы Израильге ұшатын рейстарды тоқтатады. Израиль-Палестина шиеленісін тоқтату жолдарын оның дипломатиялық қадамдарын ең алдымен Түркия Республикасы Мысыр басшылығымен талқылады. Түркия Республикасының ішкі істер министрлігі де мәлімдеме жасайды. Бейбіт тұрғындардың қаза болуын қарсымыз. Түркия Республикасы бұл жағдайды тоқтату үшін өз үлесін қосуға дайын екендігін білдіреді. Дәл осы сәттерде Түркия Республикасындағы Израиль елшілігі былай деп мәлім деме жариялайды. Терроризммен көп жылдар бойы күрескен екі мемлекет ретінде бірге болайық. Қандай жағдай болмасын, террорлық шабуылдарға қарсы тұруымыз керек дейді. Түркия Республикасының сыртқы істер министрі Хакан Фидан Палестина, Катар, Сауд Арабиясы, Мысыр және Ирандағы әріптестерімен келіссөздер жүргізеді. Дәл осы сәттерде Түркияның бірқатар қалаларында палестиналықтарды қолдап митингілер басталады. Митингқа шыққандар палестиналықтардың Хамасқа көмектесуін талап етеді. Кейде Түркия әскерін Палестинаға жіберейік деген ұрандар да естілді. Америка Құрама Штаттарының президенті Джо Байден дәл осы сәттерде былай дейді. Ақыш Израиль мемлекетін осыдан 75 жыл бұрын қалай мойындаған болса, сол сәттен бері әрдайым қолдап келеміз және қолдаймыз дейді. Ал Нетаньяху болса, біз кек қайтарамыз, Газаны тас үйіндіге айналдырамыз деп мәліметтер жасайды. Және Израильдің Хамасқа қарсы соғысы күрделі болатынын, оның біраз уақытқа созылатынын айтады. Түркия Республикасы болса, өз кезегінде әлі де шиеленісті тоқтатуға тырысамыз деп мәлімдемелер жасап жатады. Осы сәттерде Израильдің қорғаныс министрі Галант Хамас қылмыстық шабуыл жасады. Әйел бала қарт деп қарамады. Біз Газаның бүгінгі жағдайын 50 жыл алға өзгертеміз дейді. Сол күні кешке Израильдің бронетехникасы түгел Газаға жеткізіледі. Израиль әскері Цахал Палестинаға қарсы ең ауқымды операция жасауды бастамақ. Израильге қолдау көрсеткендер ақш президенті Джо Байден, Англия премьер-министрі Риши Сунак, Британияның сыртқы істер министрі Британи Клеверли, сонымен қатар Францияның президенті Макрон, Германия канцлері Шольц, Біріккен ұлттар ұйымының хатшысы Гутерриш, Еуропалық кеңестің басшысы Мишель, Еуропалық комиссияның басшысы Урсула фон дер Ляйен. Олардың қатарында ақштың мемлекеттік хатшысы Блинкен мен ақштың қорғаныс министрі Остин да бар, және бірқатар батыс өкілдері. 8 қазан Палестина президенті Махмуд Аббастың мәлімдемесі. Палестина жерлерін Израильдің басып алуын тоқтату және Палестина халқының тәуелсіздігі мен егемендігін мойындау, Палестинаны Біріккен ұлттар ұйымына толық мүше ретінде қабылдау аймақтағы қауіпсіздік пен тұрақтылықтың, бейбітшіліктің кепілі дейді. Бұл күні Палестинаға қолдау көрсетіп митингқа шыққан елдердің саны артады. Соғыстың екінші күні жағдай шиеленісе түседі. Мысыр полицейі Мысырда жүрген екі турист израильдікті атып өлтіреді. Осы сәтте Израиль үкіметі өзінің шетелде жүрген азаматтарына сақ болуға шақырады. Қазанның 8-і дәл осы күні Израиль шабуылынан кейін Хамас лидері Айман Джүніс өз үйінен өлі табылады. Осы сәтте Израиль үкіметі өз әскеріне іс-әрекет қабылдауда еркіндік береді.
әскери соттың ережелері оларға жүрмейтінін ескереді. Израиль әскері не істесе де өзі еркінде дейді. Бұл күні Израиль әуежайында қарбалас байқалғанымен әуежай штаттық режимде жұмыс істеп тұрды. Дәл осы күні Түркия Республикасындағы Израиль елшісі екі ел арасында делдалдыққа әлі ерте. Алдымен біз Израиль аймағында тыныштық орнатып алайық. Содан соң келіссөз делдалдық мәселесін ойластырамыз. Және оған қандай тараптардың кіретіні де біздің қарауымызда дейді. Осы күні Режеп Тайып Ердоған өкінішке орай құтыс басып кірудің символын айналды. Жылдар бойы мұсылмандар құқығы бұзылуда. Астанасы құтыс болған Палестинаның тәуелсіздігін кейінге қалдыруға болмайды дейді. Түркия Республикасының сыртқы істер министрі Хакан Фидан Иордания мен Испаниядағы әріптестерімен де сөйлеседі. Осы күні Израиль билігі өз азаматтарына Түркия мен Мысырдан кету керектігін, таяу шығыс еврейлер мен израильдіктер үшін қауіпсіз емес екендігін мәлімдейді. Ал бірақ соған қарамастан Израильден Анталия мен Стамбул қалаларына ұшып кеп жатқан кемемен Алания мен Анталияға келіп жатқан израильдіктердің қарасы көп. Соғыстың үшінші күні 9 қазан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Израиль-Палестина қақтығысы туралы ешқандай мәлімдеме жасамайды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары Газа секторындағы жойқын шабуылдардың кадрларын жариялай бастайды. Ол кадрлардан көретініңіз жылап жатқан әйел, балашаға, азаматтар. Осы сәттерде Түркия Республикасының министрлер кабинетінің жабық жиналысы өтті. Аза аймағы өртке оранды. Израиль үкіметі тыйым салған фосфорлық қаруды қолданды. Және ешқандай да соғыс ережелерін сақтамаймыз дейді. Дәл осы күні Израиль қорғаныс министрі: «Мен Газаны түгел қоршауға аламын. Ол елге электр жарығы, су, тамақ, дәр-дәрмек жіберілмейді» дейді. Және шын мәнінде бәрін тоқтатып тастайды. Бұл күні Израильдің әуе күштері Газа секторын бомбалаумен болды. Нетаньяху болса: «Біз таяу шығысты өзгертеміз, арадан әскер кіргіземіз» дейді. Дәл осы сәтте Америка Құрама Штаттарынан Израильге көмек ретінде, қолдау ретінде ақыштың әскери теңіз флотының авианосец кемелері келеді. Осы сәттерде Режеп Тайып Ердоғанның кеңесшісі Октай Сарал Мырза былай дейді: «Біз соғыс пен зорлық-зомбылықты қолдамасақ та Палестинаның Аляқса дауылын өзін қорғауының заңды құқығы деп санаймыз. Және біз басқыншы Израильмен күресуші Палестин бауырларымызды толық қолдаймыз» дейді. Аляқса дауылы деген Хамас пен Ислам джихады қарулы құрылымдарының Палестинаны азат ету жолындағы құрылған ұйымдары. Таяу шығыс елдері түгелдей Палестина халқына қолдау көрсетіп митингтарға шығып жатады. Режеп Тайып Ердоған Башар Асадпен сөйлескеннен кейін Израильдің президенті Герцогпен де сөйлеседі. Қалайда аймақтағы тыныштық үшін дипломатиялық келіссөздер керектігін айтады. Режеп Тайып Ердоған Ливанның премьер-министрімен және Катар әмірімен телефонмен сөйлеседі. Осы күні Ливан мен Израильдің шекарасында Хизболланың шабуылы орын алады. Бұған қатысты Израиль Хизболланың лидеріне ескерту жасайды. Керек болса Асадты тақтан тайдырамыз, Дамаскты да шабуылдаймыз дейді. Осы сәттерде премьер-министр Нетаньяху: «Газа секторына жасалған соққы ол үлкен соққының басы ғана. Біз бәрін жасаймыз» дейді. Хизболла болса: «Бізде дайынбыз» деп мәлімдеме жасайды. Хамас ұйымы жер астына бекеткен ракеталарының видеосын жариялайды. Израильдің үлкен қорқынышы осы қаласындағы қала. Қазанның 10-ы Газа секторында халық қасірет шегіп жатыр. Бұл күні Пентагонның экс-кеңесшісі өзінің аккаунтында былай деп хабарлама қалдырады: «Иран мен Түркия Газа секторы үшін Израильге қарсы болады». Оның ойынша Израильдің жауап беру әрекеті Түркия мен Иранды соғысқа тартады. Артынша Мысырда қатысады. Бұл жағдайда әлем түгел өзгереді. Нәтижені болжау қиын. Израильдің қандай статуста шығатыны да белгісіз дейді. Түркияның бұқаралық ақпарат құралдары Ресей мен Украинадан кейін Анталия мен Стамбулға израильдіктердің ағылып келіп жатқанын жарыса жазады. Израиль әскері Цахал баспасөз хатшысы Ричард Хект былай мәлімдеме жасайды: «Израиль аймағында Хамастың 1500 әскерінің мәйіті табылды. Кешеден бері бірде бір Хамас мүшесі шекарадан өткен жоқ.
палестиналықтарға Египетпен шекаралас жерден кетуін ұсынады. Түркия Республикасы тұтқынға алынғандарды айырбастау бойынша көмек көрсетуге әзір екендігін білдіреді. Осы күні Түркия Республикасының әскери теңіз күштері Уфук атты барлаушы кемесін Суэц каналының маңына таяу шығыстағы жағдайға мониторинг жасау үшін жібереді. Дәл осы сәтте Израиль Газа секторында әскери база құрылысын бастап кетеді. 10 мың әскер сиятын база жасақталуда. Бұл қақтығыстың келесі кезеңіне дайындық дейді. Сағат санап құрбандардың саны артуда. Осы сәтте Палестина мен шекаралас Мысыр елі азап шеккен халыққа көмек көліктерін, жүк көліктерін дайындап қояды. Бірақ олардың алдынан бомба түсіріп, Израиль Мысырға ескерту жасайды. Режеп Тайып Ердоған бұл соғыстың бір-екі аптада бітпейтінін айтады. Түркия Республикасының парламент басшысы былай дейді. Таяу шығыстағы бейбітшілік бүкіл әлемдегі бейбітшіліктің кілті. Таяу шығыстағы бейбітшілік ол тәуелсіз Палестинаны құрумен ғана қамтамасыз етіледі. Дәл осы сәтте Түркия Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоған Америка Құрама Штаттарын өзінің авианосецтарын Израильге жіберу арқылы Газа секторында қантөгісті жоспарлады деп кінә тағады. Режеп Тайып Ердоған Ресей Федерациясының президенті Путинмен сөйлеседі. Иорданияда мыңдаған адамнан тұратын митингтер жүруде. Осы сәттерде Венесуэла президенті Мадуро Палестина-Израиль қақтығысы туралы былай деді. Электр жарығы жоқ, су жоқ, отын жоқ, толық блокада, Газан басып алу. Мұнда шағын кеңістікте ондаған жылдар бойы бомбаланған, азапталған, шабуылға ұшыраған, қудаланған және шейіт болған миллиондаған адамдар өмір сүреді. Олар қасиетті Газаның халқы. Бүкіл әлем бірігіп, бірауыздан Газа халқына қарсы геноцидке, Палестина халқына қарсы геноцидке жоқ деп айту керек. Христиан әлемі, мұсылман әлемі, еврей әлемі барлығы бірауыздан жауап беру керек. Біз ояну керекпіз, бірауыздан қарсы тұрайық дейді Венесуэла президенті Мадуро. Израиль-Палестина қақтығысы басталғалы Израиль тарапын ұстанған, қолдаған Украина президенті Зеленский Газадағы соғыс әлемнің назарын Украинаны ұмыттырама деп қорқамын деп өзінің үрейін білдірді. Осы сәттерде Біріккен ұлттар ұйымы 300 мыңнан аса палестиналықтың босқын күйге енгенін айтты. Өз кезегінде Ұлыбритания, Франция, Германия Палестинаны қолдап митингқа шыққан кезгелген адамды жауаптылыққа тартамыз деп ескертті. Осы сәтте Иран мемлекеті қолдайтын шииттардан құралған әскери құрылым біз келе жатырмыз, тосын сыйға әзір болыңдар дейді. Бұл Йемен хуситтар болатын. Ал Қызыл Крестің халықаралық комитеті бұрын соңды болмаған гуманитарлық катастрофаның алдында тұрмыз деді. Өзінің ресми аккаунтынан ақыш сенаторы Линдси Грэм: біз діни соғыс жүргізудеміз, мен Израиль жағындамын, бәрін жасаңдар, оларды жермен жексен қылыңдар деді. Осы хабарламалардан кейін Режеп Тайып Ердоған өзінің парақшасында қатты-қатты мәлімдемелер жасады. Режеп Тайып Ердоған американдық ұшақ тасығыш неліктен Израильге жақындап келді, не үшін, олар не істейді, соғыс ұшақтарымен Газаға шабуыл жасап қырғынға ұшыратпақшы ма? Олар, израильдіктер, Газада су мен электр қуатын өшірді. Адам құқығы қайда? Адам құқықтарының декларациясына сәйкес сіздің суды жабуға құқығыңыз жоқ. Газа секторындағы ауруханалар туралы ойландыңыз ба? Олар қалай жұмыс істейді? Әттең, бірақ сіз ауруханалар мен мешіттерге аяусыз шабуыл жасайсыз, және бұл туралы ешкім іштеңке айтпайды. Режеп Тайып Ердоған: Израиль мемлекет емес, ұйым ретінде әрекет ететін болса, ақыр соңында оған да ұйым ретінде қарастыратынымызды ұмытпасын. Қазіргі уақытта таяу шығыста болып жатқан нәрсе соғыс емес, жаппай өлтіру, қыру. Бұл туралы Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Газа секторына қарсы ешқандай моральдық негізсіз күш қолдану Израильді әлемдік аренада мүлдем жағымсыз орынға әкелуі мүмкін. Бұған дейін Ердоған таяу шығыста бейбітшілік орнату Палестина тәуелсіз мемлекеті құрылған жағдайда ғана мүмкін екенін айтқан болатын. Бұл уақытта Израиль әскері Цахал Газаға 6000-ға жуық бомба тастап үлгерді. Америка Құрама Штаттарының президенті Байден: бұл басып алу таза қатыгездік болды. Бұл Холокосттан кейінгі еврейлер үшін ең қанды күн деп мәлімдеме жасайды.
Ал АКШ мемлекеттік хатшысы Блинкеннің Израиль премьер-министрімен бірлескен баспасөз мәслихатында мынадай мәлімдеме жасалды. Мен Израильге АКШ мемлекеттік хатшысы ретінде ғана емес, этникалық еврей ретінде келдім. АКШ әрқашан Израильдің жағында. Израильдің оңтүстігіндегі содыр исламистік ұйымдардың басу алу нәтижесінде кемінде 25 америкалық азамат қаза тапты дейді. Өз кезегінде Режеп Тайып Ердоған бұған жауап ретінде Блинкен Израильге сыртқы істер министр ретінде емес, еврей ретінде қарайтынын айтады. Бұл қандай тәсіл? Сонда біреу мұсылман ретінде аймаққа келсе, не дейсіздер? Барлығына адам ретінде қарау керек дейді. Қазанның 13-ші Нетаньяхудың мына жазбасымен басталды. Америка, рахмет сендерге, сендер Израильді бүгінде, ертеңде және әрдайым қолдаудасыңдар. Осы күні Түркия Республикасының парламенті сыртқы істер министрі Хакан Фиданның қатысуымен жабық отырыс өткізді. Қарастырылған мәселе Газа секторындағы шиеленіс. Осы отырыстың хаттамасы 10 жылға дейін құпия болады. Газа секторындағы шиеленісті тоқтатуға бағытталған Режеп Тайып Ердоғанның телефон соққан адамдарының тізімі келесідей. Израиль президенті Герцог, Палестина президенті Аббас, Ливан премьері Микати, Эмир, Катардың әмірі Аль-Тани, Мысыр президенті Ас-Сиси, Біріккен ұлттар ұйымының басшысы Гутерриш, Ресей Федерациясының президенті Путин, Малайзия премьері Ибрагим, Иордания король Абдалла II, президент Алжир Тебун, Сауд Арабиясының ханзадасы Бин Салман, Біріккен Араб әмірлігінің президенті Аль-Нахаян және Германия канцлері Шольц. Израиль әскері Цахал Газа секторын бомбалауын бір сәтке де тоқтатқан жоқ. Осы күні Еуропалық комиссия Түркияға таңдау ұсынды. Еуропалық одақ және НАТО немесе Ресей Федерациясы, Иран және Хамас. Алғашқы сәттен бастап Газа секторы төңірегіндегі шиеленісте Еуропалық одаққа мүше 27 елдің барлығы бірауыздан Израильдің өзін-өзі қорғау құқығын мойындады. Түркия тарихтың қай жағында болғысы келетінін таңдау керек. Бізбен, Еуропамен, одақпен, НАТОмен, біздің құндылықтарымызбен, батыстың моралімен бірге болама, әлде Мәскеумен, Тегеранмен, Хамаспен және Хезболламен болады ма деп сұрақ қойды. Және жауап мүлдем анық болуы керек деп Еурокомиссия төрағасының орынбасары Шинас мәлімдеді. Режеп Тайып Ердоған Еурокомиссиясының тарапты таңдау туралы үндеуіне қатаң жауап берді. Режеп Тайып Ердоған Еурокомиссияның тараптарды таңдау туралы үндеуіне қатаң жауап берді. Біз НАТО-да емеспіз бе? Әрине біргеміз. Онда неге Америка Құрама Штаттары біздің дронды ұшырып түсірді? Біз қалай бірге бола аламыз бұндай жағдайда НАТО-мен? Осылай жасауға болады ма? Деді да, ол Даишты бірге жеңген НАТО-ның жалғыз одақтасы ретінде Түркия бүгінгі Түркияға қарсы қойылып жатқан театрлық қойылымға өкінішпен қарайтынын айтты. Естеріңізге салсақ, 6 қазанда АКШ қорғаныс министрлігінің баспасөз хатшысы Райдер, 5 қазанда АКШ күштері Сирияның солтүстік шығысындағы АКШ нысандарына жақын жерде соққылар жасаған түрік ұшқышсыз ұшағын атып түсіріп, оны қауіпті деп санағанын айтты. Ол оқиға өкініш білдіріп, Түркия Америка Құрама Штаттарының ең күшті және ең құнды НАТО-дағы одақтастарының бірі деп сендірді. Түркия әскери ұшақтары мен Газа секторына гуманитарлық көмектерін Мысыр арқылы жіберуде. Өз кезегінде Нетаньяху ешбір ел Хамаспен байланысқа түспеуі керек деп санайтынын және оны жасағандарды санкциялау керектігін айтады. Естеріңізге салсақ, Хамас Түркия Республикасында террористік ұйым деп саналмайды. Осы сәттерде АКШ-тың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен мен Палестина президенті Махмуд Аббастың кездесу өтті. АКШ-тың қорғаныс министрі Остин, АКШ Израильге керек көмекті жасауға толық дайын екендігін айтады. Осы сәтте Катар билігі Палестинаны қолдау шеңберінде газдың жаһандық дефицитін жасаймыз дейді. Егер де Газаны бомбалау тоқтатылмаса, біз әлемге газ беруді тоқтатамыз дейді Катардың әмірі Тамими бин Хамад Аль-Тани. Палестина-Израиль қақтығысын шешудің бірақ жолы бар. Ол екі тәуелсіз мемлекетті мойындау дейді Режеп Тайып Ердоған. Бүгінгі күнгі ақпараттарға сәйкес, Газа секторында 1900 құрбан,
370-і әйел және 614-і кішкентай балалар. 7696 жаралы, қайтыс болған 10 дәрігер, 7 журналист, Біріккен ұлттар ұйымының 11 өкілі. Газа секторына 4000 тоннаға жуық жарылғыш заттар тасталған. Бүгін Израиль әскері Газа секторы халқына төбеден ескерту парақшаларын жаудырды. Ол жерде Газаны таңғы 6-ға дейін босатыңдар деп ескерту жасаған. Себебі жуық арада Израиль ірі әскери соққы жасауға дайындалуда. Ал 2 миллионға жуық Газа халқын ондай уақыт аралығында шығару мүмкін емес екен. Батыс сарапшыларының айтуынша, қақтығыс неғұрлым ұзаққа созылған сайын, палестиналықтардың шығыны көбейген сайын Анкараға статус-квоны сақтап қалу қиынға соғады дейді. Дегенмен Түркия Республикасы барлық ресми мәлімдемелерінде қақтығыстың географиялық таралуына жол бермеуіміз керек деп отыр. Бүгін Түркияның Стамбул қаласында үлкен митинг өтті. Митингке қатысушылар Палестина мен Түркияның жалауларын алып шықты. Митингке қатысушылардың арасында Режеп Тайып Ердоғанның баласы, оның күйеу баласы және Түркия парламентінің экс-спикері Шентоп және Ішкі істер министрлігінің бұрынғы басшысы Сүлейман Сойлу да болды.